Таразда 40-тан аса қызметкер халыққа құқықтық қызметті тегін көрсетті. Шара халық заңгері акциясы аясында өтті. Акцияға құқық қорғау саласының мамандары мен заңгерлер қатысты. Сонымен қатар әкімдіктің барлық басқарма басшылары тартылды. Мұндағы мақсат қызмет алушының мәселелерін бір жерден шешу. Толығырақ Мағжан Орынбасар айтады. Кеңес алуға келгендердің басым бөлігі жер учаскелерін алу, баспаналы болу, әлеуметтік көмек пен медицина саласына қатысты сауалдармен қайрылды. Мамандар іс-шараның нәтижелі екенін айтуда. Мәселен, карантинге дейінгі соңғы 4 жылда құқықтық көмекке еліміз бойынша 100 мың адам жүгінген. Ұйымдастырушылар әр тұрғынның мәселесі жеке дара қаралады дейді. Сарапшылар неке, отбасы, мұрагерлік, тұрғын үй, қылмыстық, еңбек, азаматтық құқық, сот шешімдерін орындау, денсаулыққа келтірілген зиянды өтеу, әкімшілік құқық бұзушылық және тағы басқа салаларға қатысты көп деген сұрақтарға жауап берді. Бұл жерде 40-тан аса мемлекеттік орган жаңағы басшылары бар, өздеріңіз көріп отырсыздар. Сонымен қатар адвокаттар, юристер, заңгерлер, солардың барлығы осы жерде тегін жаңағы осы заңгерлік консультация көмек көрсетуде қоғамға. Бұл акция енді жылына бір рет осындай ұйымдастырып тұратын болатын. Біз арнайы осы акцияны осы март сауда орталығында ұйымдастырып жатырмыз, себебі бұл жерде халық көп шоғырланған орын болып табылады. Айта кетейік, игі шараны Жамбыл облысының сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі Закон KZ интернет басылымы мен Параграф ақпараттық жүйесімен бірлесе отырып өткізді. Іс-шара 2 сағаттан астам уақытқа созылды. Осы уақыт ішінде мамандар 150-ден астам азаматқа кеңес беріп үлгерді. Акцияға облыстың кәсіби заңгерлері мен адвокаттары, сондай-ақ мемлекеттік және құқық қорғау органдарының өкілдері қолдау көрсетті. Мағжан Орынбасар, Нұрлан Бектұрсын, Ерболат Жақаш, 7-7 News.